Әке. Балам. Келдік. Келдік па? Камера қосылып кетті ғой. Иә. Сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгін осы мен өзімнің баламмен бірге ауылға көшкенмін енді. Біз жас кезімізде, білесің ба? Иә, әке, мен қуаныштымын. Жаңа үй, кеттік, ауылға барайық, тез, тез, тез. Ей, асықпа, балам, камера қосылып тұр ғой кішкене. Осы жастарға айтайын дегенмін, білесіңдер ма, біздер жас кезімізде ауылда мал бағатынбыз. 4-5 жасымыздан бастап охотаға шығып аттық. Иә, достар, мынаны қара, ауыл, жителдерді қара, құдық. Ё-моё, әке, біздің үй қайсы? Балам, кеттік, жүр, асықпай көреміз үйді. Өзің де шешесің ол үйдің қайда екенін. Біздің үй самый дерзкий. Мына үй болсыншы. Осы үй болсын дейсің ба? Өй, жап-жаман екенші. Кет әлі, жынсың ба? Бұл болмайды. Давай, мына үй қылдырып алайық. Екінші этаж бар екен. Үшінші этаж бар екен. Жоқ, ей, балам. Бұл деген біздің ауылдағы не? Әке. Айтайын ба? Қара, мен немемін. Человек-паукпын. Опа! Ойбай! Ойбай! Жынсың ба сен? Ойбай! Өйтпесші. Аяғы түсіндіріп аласың ғой, үй ақымақ неме кеңкелес топас. Болды, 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 әке. Секірем, келесі жолы секірем. Мамасына тартып кеткен, ё-моё. Ой, мына үйге қалай шегеді? Кет, мына үйге. Құмашей оған бойымыз да жетпейді. Балам, қайдасың? Сонда мынаған андай эндермендер шыға ма? Иә да. Басқа кім шығады? Ой, болмаса Жаник дегендер бар, сондайлар да шығады. Кеттік, жарайды. Так, опа, көтеріл. Мен балам, молодец, сен кішкене тренировкаға барып бір мына жителдер әңгіме айтып отыр. Иә, иә, әке, мына жителдер бірдеңе деп әңгіме айтып отыр бізге. Ха-ха деп. Түсінесің бе сен? Сен мен балама ала көзбен қарап түсіне. Бір пеш. Қалай сонда кімсің? Мә саған. Қаш, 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 әке. Ай, болды. Көрдің ба, атак деген, айырып тастайсың ғой бұндайларды, ё-моё, ты чё? Әке, күшің көп қой сенің. Мына үйде әке, онша емес қой мына үйлер. Жарайды онда. Опа, ар жақта бірдеңелер салынып жатыр, жүр. Ой, қайсы? Әне, әне. Кеттік, балам, онда. Кеттік, жүгір, давай, давай. Әке, мынаны ұрлап кеттің, кеттік. Бәсем, мынандай үй болу керек қой, ауылдың қақ ортасында жителдердің пұған-пұған деген естімей ше? Иә, иә. Қайсы, мынау ма, мынау ма? Сен мебель заказ беріп жүретін ғой? Осы қойдым, кажется. Так, дәл өзі ғой, ё-моё. Просто өзім жасым 60-қа келіп қалды, кішкене память нашарланып жатыр, көрдің ба? Аузым деген көзімнің қасында тұр, шашым да лысый болып кеткен. Иә, иә, достар, мінекей біз үйге келдік. И осы жерде қараңыздар, мынау кухня, мынау спальня. Үй енді ескі болса да әдемі екен да. Мына жерге не балам, әке? Қаласай, балам, саған күшті киімдер алып қойдым мен саған, көрдің бе? Мен үйімде киімдер ғой. Рахмет, әке. Енді осындай менің балам өте мықты болсын, өте күшті болсын деп алдым ғой. Қыздардың бәрі сынсын деп. Әке, мына сенің документтерің ғой, жұмыстың. Сабағыңды оқы. Жұмыстың документтері ғой, осыны барып кішкене пенсионный 5 жылдан кейін пенсия алатындай болу керек қой, балам. Сен мұғалім емессің ба, да, географиядан? Конечно. Балаларға үйретемін ғой мен. Африка қаяқта, мұхиттар қайда, көл қайда, бәрін үйретемін ғой балаларыма мен. Оны күшті екен. Қалай деңге салып қойын тамақты. Иә, салып қой нанды. Көгеріп кетпесін. Балам, сол. Туалет жоқ қой, туалет қазайық. Туалет қазамыз ба? Сөйтейік, кеттік. Қазамыз ба дегенде өзің қаз оны, ата-аналет. Мен немене шаруаға салайын деп пе жұмысқа? Бірге қазайық, әке, мен қазып білмеймін. Көрсесің. Мә, қазып үйренесің как раз. Жүр, үйретем өзім. Әке, көмектесейші. Балам, сен маған сөз қайтаратын боласың ба, не? Болды, болды, болды. Қай жер қазайын? Сен ұстаяйсың қазір. Сен де бола тұрсың, менде бар. Жарайды онда. Так, туалет дейсің ба? Есік алдында тұрған ұят болады оның. Кел, дәл мына жерге қаз, осы жерге кел. Қара, алдымен күректі аласың, бүйтіп аяғын тірейсің да, қатты басып, резко көтеріп аласың, көрдің ба? Бүйтіп, бүйтіп, ал мына екеуін давай істей өзің. Дальше өзің істей берші деп айтайын деген ғой. Жоқ, істе, давай, үйрен. Молодец, балам. Енді ана өзің қаз, мынау тас қой. Давай, міне қара, екеуін қазып үйретем, Дальше тағы өзің қазасың, қара. Жақсы, жақсы. Мынаны қатты көтеріп тұрасың, кирка деген зат бұл. Қатты көтеріп, резко ұрасың, резко ұрасың, резко ұрасың, сынады сосын. Тез-тез ұрасың потом, сынады. Мә балам, давай, көр өзің. Өзің сезсең болады ғой, әке. Жоға, мен де бұл өмірде мәңгі болмаймын. Өзім де үйренуім керек, балам. Қой, қашан қайтасың? Ей, не деп отыр мұны? Ой, я, үй. Саған басқа мағынада айттым, ей. Жақсы, жақсы, әке. Ей, болды, қазбай қой, қатты өйтіп жетеді. Болды ма? Е, болды. Мына жақта құмын бар ма еді тағы да, үстіне мініп, давай, давай. Ей, топас неме? Тормозсы ғой, әке. Давай, давай, қой мына жаққа. Шық бар. Мә, шығып алдым мен, енді сен шығып ал. Ей, молодец. Ей, бос мен балам болмаса. Болды, міне, қаздық. Ей, әке, туалет қаздық па? Мынандай зат бар менде. Бұл не? Ей, молодец. Ей, бұл қармақ қой, балам. Бұл да өмірге пайдалы. О, давай, кеттік, не жеуге болады? Кеттік, неме? Бұмен сиырларды аулайық. Лақтырасың да балық аулайсың. Балық аулайсың, топас сиыр. Балық? Е. Давай, балық аулашы, міне, су бар. Тағы осы жерден қара, балам. О, ей, бар, сен бит. Үйге бар да, не алып кел бар. Нан алып кел. Қармақпенен қалай аулаймыз нансыз, топас бар. Жақсы, жақсы, әке. Үй, тупой неме. Ей, қой, менде чё-то нервный болып кетті, маха, достар. Балама кішкене не болайын, ә? Әке. Добрый болайын ба? Міне нан. Ей, не балам? Ей, топас, мен саған нан дедім, картошка емес. Нан дейсің ба? Бар, топас. Қаз, қаз, қаз. Өйстейді ғой енді, балама добрый болайын десем. Кішкене бір нәз сөйлеп, ей, балам ақылды молодец дейін десем, картошка әкеліп тұр ғой нан оны. Міне, нан. Ей, балам, бәсе өйстімейсің ба бағанадан бері? Ұрыс естігің келе ма или өзіңді? Қара. Просто нанды бүйтесің да, аха, қармаққа саласың, сосын бүйтіп лақтырасың. Мә, бірақ қармақ аула, балық ауламағалы да біраз болды негізі. Енді мына жақта қарап отырасың. Тихо, әке, тыныш, тыныш. Балықтардың дауысы шығып отыр. Иә, бұл жерде асықпау керек, балам. Так. Опа. Опа. Оп. Мен Алдың ба балықты? Қолмен ұстауға қазған. Е, молодец. Көрдің ба? Иә. Балықтың крючогы өзі түседі. Мә, давай, аулап көрсен де. Мен балығыммен асыраймын да балықты өмір бойы. Көттің кіші, оны жемейміз ба? Асыра, давай. Оны жемей не? Не, балық, оны қуырып жейміз, балық пісірген дерзкий болады негізі. Білмейді екенсің ғой. А, нан лақтырып жібердім. Қазір балық келеді. Шш, әке. Дем алма, әке, дем алма. Не отырсың, жынды ма? Дем алма, әке, дем алмасай сөйлеме. О, Мә, балам, молодец, ақылдысың ғой, сен менің ғана баламсың ғой. Балықты жібере салайын ба? Ей, жынды екен ғой. Ей, ұстап алдым, әке, болды. Ми жоқ, ақымақ. Мә, қармақ күшті екен. Кеттік, әке, мен шаршадым, мен балық жасап жейік. Шаршадың ба, балам? Тамақ ішейік. Мына нан жартысы анау, сузылып. Өзін жеп қой. Ей, күнде қатты шығып тұр, базар жоқ. Мә саған. Әке, давай. Қайдасың, балам? Балық қуырып жібер енді. Балық қуырып жіберейін ба? Давай, Е, мына пешке газ орнатпаған ғой, ақымақ немелер. Е, жүр, балам. Кеттік, мен саған жас кезімізде қалай балық пісіргенімізді көрсетемін. Кеттік. Так, инструменттерді алдың ба, балам? Инструмент? Ағаш керек қой бізге. Алдымен не керек емес па? Кирка қайда? А, ар жақта. Алып кел, балам. Ал мен аяқтан әзірше ағаштарды тістей берейін мен. Цат, цат, цат деді. Міне, менде балта бар. Балта бар ма? Қайдасыз, әке? Ей, бізге балта емес, біздердікі қолмен ғой, балам. Қолымыз қатайып қалған ғой біздің СССР кезінен, балам. Әке, қайдасың? А, міне. Әке, мә. Әке, болды, балам уж. Мә, бірақ балтамен ыңғайлы екен, өйстіп шапқан ше. Так, все. Ал кирка қайда? Міне. Е, мына мен басынан бір кигізейін ба? Айттым ғой мен саған кирка деп. Әке, сен мені ұра бересің бе? Мен мамам саған, мамам Звондашы, мен алып кетсін, сен ұра бересің мені. Мама, мен. Болды, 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 балам, кешір мені. Енді балам, бұл өмір ғой, сені өйстіп тәрбиелеймін. Сен ондай тәрбиеге кейін маған рахмет айтатын боласың, балам. Қойшы, әке, тәрбие құрысын, қарным ашты, мамам сағынды мен. Мамам мен. Жылай алмайшы, катаяқ ішінде. Шынға тиме бұл. Болды, болды, балам, ойнап айтам, әзіл ғой. Жүр одан да кеттік, балам, мен саған қазір сочный балық пісіріп берем. Мен кетемін мына үйден. Мына жақтан, балам, кел, шахта қазамыз. Екеуміз терінің астын қазып қазір. Екеуміз білесің бе қазір не істейміз? Сочный балық жейміз қазір бір-бірден. Шыда, балам, кішкене қалды. Жақсы. Болды, кеттік. Енді мына ағаштан қазір мен өзім верстак деген зат істеп тастайын, балам, саған. Мына жақтан қазір екеуміз балық пісіреміз. Әке, мына стенаны қарашы, күшті екен. Жалап-жалап алсай? А? Жалап-жалап ал. Ол не жалап-жалап, қалай жалайды? Үт топас, жүрейін сол саған жалауды үйрет. Так, ал балам. Бүйтесің ғой, короче. Қарасай, оттың қалай шығып тұрғанын. Ыстық екен, ә? Мангал ма бұл? Кішкене алыс тұр. Жоқ, бұл пеш кәдімгі, топас. Мангал деген неме ол? Мә, балам, сочный балықтан ал. Бұны иісі жаман ғой. Қумас шей, тұздап өзім бәрін четко қылып істеп қойсам, жынды неме айтпа өйтіп, онда ренжіп қаламын мен саған. Әке, сосын жеймін мынаны, өзің жей ғой. Балам, онда картошка жегісі келіп тұрған шығар, мен. Так, мынаны таска қылайық біздерге. Дала Түзу ағаш керек болады әлі. А? Аха, дала жып-жылы екен да? Дала әрине жып-жылы, балам. Әке, мен қарным ашты. Қарның ашты ма? Балық жемеймін. Мә. Ана балықтар. Пюре ішсің ба, балам? О, картошка. Әке, ана балықтарды жібере салсай суға, піскен балықтарды. Піскен балықтар суға жібере салайын ба? Е, жүзіп кете берсін. Жарайды онда. Фук, фук. О, все, кеттік. Үйге бар, тамақ ішейік. Ал қуырылған балықтар жүзіп кете қойыңдар енді, суда қайтып шикі боласыңдар. Кеттік. Достар, маған әке картошка пісіріп берді. Мен үйге барып тамақ ішемін, сосын видеоны аяқтаймын. Сау болыңыздар. Давайте. Әке, сен не істейсің? Балам, жүр үйге кір. Үйдің ішін көріп шығайық әлі. Потом комментарийда мен достарым сұрайды ғой, үйдің іші қалай деп. Иә, үй күшті. Крышасы бар. Маған жеке комната керек, әке, екеуміз бір комната. Ал, балам, енді осы біздің жеке үйіміз. Ал, достар, енді осымен бүгінгі видеоблогым ұнады деп ойлаймын сіздерге. Лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер. Осы видеоны осы моментке дейін көрген болсаңдар, комментарийге балам красавчик деп жазып кетіңдер. Давайте. Давайте. Біздер болсақ ұйықтайық. Балам, ертең дайындал. Ертең конкретно жұмыс істейміз. Давай, давай, әкеме тамақ ішемін.